Мен Төмешбай Батырхан Өмірханұлы, Киелі білім ордасы Қаратау гуманитарлық техникалық колледжінде 2008-2012 жылдары білім алған болатынмын. Қазіргі таңда Талас ауданы әкімдігінің ішкі саясат бөлімінде бас маман қызметін атқарудамын. Құрметті Қаратау гуманитарлық техникалық колледжінің ұжымы мен білімгерлері, сіздерді киелі Талас жері қазыналы Қаратау қаласындағы Қаратау гуманитарлық техникалық колледжінің 55 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. 2008 жылы білімге деген құштарлығымды, болашаққа деген сәтті қадамымды, білікті маман иесі боламын деген арманымды осы оқу ордасымен байланыстырдым. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы демекші, колледждің білікті де білімді ұстаздарынан алған білімімді қазіргі күнде өз тәжірибемде қолданудамын. Осындай оқу ордасында білім алғаныма қуаныштымын. Колледж басшысына, оқытушыларға айтар алғысым шексіз. Әрбір мемлекеттің дамуы мен болашағы оның білікті, білімді, жанашыл мамандарына байланысты. Аталмыш тұрғыда Қаратау гуманитарлық техникалық колледжінің атқарып жатқан еңбегі орасан зор. 55 жыл аз уақыт емес. Осы жылдар аралығында көптеген маманды даярлап шығарған білім ордасының түлектері бүгінгі таңда тек ауданымызда ғана емес, еліміздің түкпір-түкпірінде қызмет атқаруда. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында табысты болудың ең іргелі басты факторы білім екенін әркім терең түсінуі керек. Себебі құндылықтар жүйесінде білімді алдыңғы қатарға қоятын ұлт қана табысқа жетеді деп атап көрсеткен болатын. Осы орайда колледж ұстаздары да бәсекеге қабілетті, талантты жасөспірімдерді қажымай, талмай дәрістеп келе жатқандығы баршамызға белгілі. Ұлы Абай атамыз айтқандай, сен де бір кірпіш дүниеде кетігін тапта бар қалан демекші, әр кірпіштің дұрыс әрі орынды қалануына аянбай қызмет етіп жүрген колледж ұстаздарына алғысым шексіз. Келешекте де колледжіміз еліміздің алдыңғы қатарлы оқу ордаларының бірі болуына шын жүректен тілектеспін. Құрметті колледж ұжымы мен білімгерлері, қанатымды қаттайтып, өмір атты бәйгеге қосқан ұстаздарыма шексіз алғысымды білдіре отырып, колледжіміздің 55 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, еңбекте табыс тілей отырып, шәкірттеріңіз сенімдеріңізді ақтай берсін дегім келеді. Қазақстанның ынтымағы жарассын, алар асуы алда болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, елбасымыз аман болсын ағайын. Мерейтой құтты болсын. Қаратау гуманитарлық техникалық колледжінің түлектері ұшқан ұямызды 55 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймыз. Мирысбаев Мақсат Сабырғалиұлы, Қаратау қаласы әкімінің орынбасарымын. Қаратау гуманитарлық техникалық колледжінің 2008 жылы түлегімін, заңтану мамандығы бойынша білім алғанмын. Осы білім алған ордамның оқу орнын шын жүректен 55 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Мен Орасқұл Мырзабекқызы құрылыс тау-кен техникумының техник-плановик мамандығын 1979 жылы түлегімін. Қазіргі таңда Игілік коммуналды кәсіпорнының бас есепшісінің қызметін атқарамын. Өзімнің ұшқан ұямды 55 жылдық мерейтоймен құттықтаймын. Біз ауданда жастар ресурсы орталығының ұжымы, Қаратау гуманитарлық техникалық колледжінің түлектеріміз сіздерді колледждің 55 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге табыс, жетістіктер тілейміз.